Бүкіл дүние ахирет жұмыстарымызды момын мұсылмандардың бәрі ауыз бірлікпен ынтымақпенен орындауын өзің нәсіп ет жаратқан жалғыз егем. Осына келген барша Раббым, қажылардың жүректерінде қандай жақсы ниеттер бар, оларды жаратқан жалғыз егем өзің қабыл қыл Раббым. Осы байтулланы пайғамбарым Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саламның мешіттерін қандай аман болса Раббым, бүкіл мұсылман жері, соның ішінде еліміз Қазақстан аман болуын жаратқан жалғыз егем, өзің нәсіп ет жаратқан жалғыз егем. Е Раббым, өзіңнің хақтығың мен пәктігіңді, өзіңнің көркем есімдерің мен өзіңнің ұл сипаттарыңды, өзіңнің қасиетті затыңды жүрегімде жақын жаратқан жалғыз егем. Е Раббым, өзіңе деген, Құран-ы Кәрімге деген, Байтуллаға деген махаббатымыз зиядан жаратқан жалғыз егем. Пайғамбарым Мұхаммад Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саламға деген, оның раузасына деген жаратқан жалғыз егем, оның ахыл байтына деген, барша момын мұсылмандарға деген Раббым, махаббатымызды жаратқан жалғыз егем, зияда қыл жаратқан жалғыз егем. Раббым, бізге өзі ұзақ өмір, зор денсаулық, дауамын апия хұсны хатмебі Раббым. Раббым, бәріміздің ақырғы деміз Раббым, ла илаха иллаллах, Мұхаммад расулуллаһ өзі нәсіп ет жаратқан жалғыз егем. Раббым, қабірге кіргенде, Раббым кім дегенде Раббым, екіленбестен Раббым Алла, дінім ислам, пайғамбарым Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям деп жауап беріңіз өзің нәсіп ет Раббым. Раббым, қабірдің жыланынан, шаяннан өзің сақта жаратқан жалғыз егем. Раббым, қабір азабынан өзің сақта жаратқан жалғыз егем. Раббым, ахиретте Раббым, барша момын мұсылмандар болғасына Раббым, арсының саясында бас көтеруімізге өзің нәсіп ет жаратқан жалғыз егем. Раббым, күнәлерменен сауаптар өлшеніп жатқанда Раббым, біздің сауапты таразымыз басым болуын Раббым өзің нәсіп ет жаратқан жалғыз егем. Раббым, кітаптар тарқатылып жатқан кезде Раббым, намай амал қолда кітаптарымыз оң қолымыздан берілуін Раббым өзің нәсіп ет жаратқан жалғыз егем. Қыл көпірден адамдар өтіп жатқанда жаратқан жалғыз егем. Раббым, пайғамбар Мұхаммад алейхиссалам айтқандай, ұшқан құстай Раббым, сәйгүліктей аман есен, Раббым, қыл көпірден өтіп кетуімізді өзің нәсіп ет жаратқан жалғыз егем. Пайғамбарым Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямның мүбәрәк қолынан Кәусар суынан ішіп жаратқан жалғыз егем, жәннатул фирдаусқа кіруімізді өзің жаратқан жалғыз егем, өзің нәсіп ет Раббым, өзің жаратқан жалғыз егем. Бәрімізді пайғамбарым Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямның туын астынан бас көтеріп, сахабалардың арасынан бас көтерер бүгін жәннатул фирдауста пайғамбарымыз бен пайғамбарлар мен сыддықтар мен шухадалар мен солихтер мен барша момын мұсылмандар мен Раббым, өткен мұсылман ата бабаларымыз бен зүрияттарымыздың бәрін момын мұсылман қылып жәннатул фирдауста жиналып Раббым, өзіңді көру Раббым, өзің нәсіп ет жаратқан жалғыз егем. Раббым, халқымыздың Раббым, хақ дінге өзі біле жатқан жаратқан жалғыз егем. Раббым, халқымыз Раббым, айт намаздарына осы қажылыққа жиналғандай жиналуын өзің нәсіп ет жаратқан жалғыз егем. Раббым, жұма намаздарына Раббым, айтқа жиналғандай жиналуын өзің нәсіп ет жаратқан жалғыз егем. Раббым, бес уақыт намазға, жұмаға жиналғандай жиналуын өзің нәсіп ет жаратқан жалғыз егем. Бүкіл елімізде, ауылдарымыздың бәрінде мешіттердің болуын өзің нәсіп ет Раббым. Раббым, әрбір имамдар, олардың жамааты болуын өзің нәсіп ет жаратқан жалғыз егем. Раббым, пайғамбарым Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямның жақсы көрген, сағынған үмметтің қатарында болуымыз өзің нәсіп ет Раббым. Әрдайым өзіңнің сүйікті құлдарыңның, пайғамбарым Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллямның сүйікті үмметтің қатарында болуымыз өзің нәсіп ет Раббым. Абу Бәкір Сыддыққа берген сеніміңді Раббым бізге бер жаратқан жалғыз егем. Омар ибн Хаттабқа берген әділдігіңді Раббым бізге бер Раббым. Раббым, Усманға берген, разияллаһуға берген Раббым, ятымнан бізге беру нәсіп ет Раббым. Али разияллаһуға берген хикматыңнан, ілімінен бізге бер жаратқан жалғыз егем. Хамзаға, Халидқа берген батырлықтарын бізге бер жаратқан жалғыз егем. Раббым, өзің үбірлі шүбірлі Раббым, еліміздің еңсесін жоғары қыл Раббым. Өзіңнен өзгеге бізді тәуелді қылма жаратқан жалғыз егем. Мына тәуелсіздігімізді Раббым, қиямет күніне дейін қыл Раббым. Өзіңнен өзгенің алдында Раббым, тіземізді бүктірме жаратқан жалғыз егем. Өзіңнен өзгенің алдында біздің тіземізді бүктірме жаратқан жалғыз егем. Жалындарымыз жалбарының бір ғана өзің Раббым, екі дүниеде өзің қолда, өзің қуатты Раббым. Осындағы келген қажыларымыздың, бүкіл мұсылман әлемінің
қажыларын жаратқан жалғыз екен, хаджул мабрур қыл Раббым жаратқан жалғыз екен. Елге қайтқанда анадан туылғандай, пайғамбар Мұхаммед әлейхиссалам айтқандай, анадан туылғандай бейкүнә болып қайтуымызды Раббым өзің нәсіп ет Раббым. Осы байтулаға Раббым, елімізден көптеген қажылар Раббым мынау елдерден келіп жатқандай Раббым, 100,000 қажылардың келуін Раббым өзің нәсіп ет жаратқан жалғыз екен. Зүриятымызда Раббым қиямет күніне дейін қажыларға келуін жаратқан жалғыз екен. Өзің нәсіп ет Раббым. Раббым дұғаларымызды қабыл қыл жаратқан жалғыз екен. Раббана ла тузиғ құлубана баъда из хадайтана ва хаб лана мин ладунка рахма иннака антал ваһаб. Раббым ауру сырқауларға Аюб алейхиссаламға шифа бергендей өзің шифа бер жаратқан жалғыз екен. Не нәрсені сұрады дүние ақыретті, оның бәрін бер Раббым. Раббым бір өзіңнен пайғамбарым Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям не нәрсені сұрайды Раббым, соны сұраймыз жаратқан жалғыз екен. Пайғамбарым Мұхаммед алейхиссалам не нәрседен өзіңнен пана тіледі, содан пана тілейміз жаратқан жалғыз екен. Екі дүниеде де жүзімізді жарық қыл, әрдайым өзіңнің сүйікті құлдарыңның пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва салламның сүйікті үмметінің қатарында қыл. Альхамдулиллахи раббил аламин вассалату вассаламу аля сайидина Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям бирахмат ва рахма. Әл-Мәруа, Алла Тағаланың қонақтарына жүйелі әрі сапалы қызмет көрсету біз үшін үлкен абырой.